арма құрметті көрермен сара сөз бағдарламасы сіздердің назарларыңызда бүгін өлең сөздің дүлділі, суырып салма ақындық өнердің хас шебері жамбыл жабаевтың немересі және ұлы ақынның әдеби мемориалдық музейінің директоры салтанат тезекбайқызы біздің студиямызда қонақта салтанат апай қош келдіңіз біздің студиямызға ә, енді айтатыны жоқ өте тектінің ұрпағысыз салтанат апай жамбыл атамыздың музейі қашан ашылды жүз отыз сегізінші жылы жасында ақындық шығармашылығының жетпіс бес жылдығы тойланған сол кезде ол кісіге он ә, екі бөлмелі үй салып берді және астына мк мбр маркалы автокөлік сыйлаған сол он екі бөлмелі үй енді ата өзі өмірінің соңғы жылдары жеті жыл сол үйде тұрған өкімет енді құр үйді ғана салып беріп қоймай ол кісіге ы өзінің қамқорлығын алған денсаулығын қарағанға дәрігер бөлген жеке аспазы болған медбикелері болған және жаңағы көліктің жүргізушілері болған бір мың тоғыз жүз қырық бесінші жылы жиырма екінші маусымда ол кісі қайтыс болды тоқсан тоғыз жасында содан келер жылы мың тоғыз жүз қырық алтыншы жылы жүз жылдығы тойланды жүз жылдығы енді ы ә, москвада одақтар үйінде өткен екен оның бізге жарнамасы күні бүгінге шейін тұр алматыда сол өзінің ауылында тойланған сол кезде өзімізді өзіміздің үкіметтің қаулысы шыққан екен тұрған үйі музей болсын деп енді бүгінгі күні мынау ә, музейдің құрылғанына жетпіс бес жыл болып отыр екен ол да аз уақыт емес соның ішінде атамыздың жыр жинақтары ғылыми зерттеулер ә, сол жинақтары жаңалап шығып жатыр ма отыз алтыншы жылы ол москваға барады ғой тоқсан жасында қазақ өнері мен әдебиетінің тұңғыш күндігіне міне осы сапардан бастап ыыы шармалары кісінің шығармалары әр тілде шыға бастады қырық төрт 44 қырық тілде аударылған 44 екен шығармалары енді соның ыыы ә, біразы біздің музейімізде ә, экспозицияда тұр қазіргі күнде ал енді оның кейін жүз жылдығына атаның ыыы ә, жаңағы толық шығармалар жинағы орыс қазақ тілдерінде шыққан жүз жиырма жылдығына қаншама дүние шықты жаңағы ғылыми зерттеулер мың тоғыз жүз жылдығына шықты мысалы былтырғы жылы біз жүз жетпіс бес жылдық мерейтой тойланды ең қомақты дегеніміз қазығұрт баспасынан он томдық шығармалар жинағы шықты одан жина. кейін әдебиет баспа үйінен отыз томдық шықты онан кейін мына ыыы ә, мұхтар әуезов атындағы ғылым академиясынан үш томдық болып шықты шығармалары mm -hmm. енді бұның барлығы жаңағы зерттеушілеріміздің ә, жамбылтанушылардың арқасы жамбыл атамыз енді ісі хат танымаған екен бала кезінде молдадан дәріс алған бірақ хат танымаған сондықтан да мың тоғыз жүз отыз жылдан бастап әдеби хатшылар белгіленген ғой сол әдеби хатшы ағаларымыз жаңағы әбділ тәжібаев ғали орманов даыр қалмахан әбдіқадыров қасым тоғызақовтар болған халықтың аузындағы шәкірттерінің аузынан өзінің аузынан жазып алған кісілер сол кісілер былтырғы жылы үм, түрік тілінде шықты қырғыз тілінде ол кісінің аударылды өлеңдері бұның бәрі де сол кісілердің еңбегі мен енді жаңағы кейде өзім экскурсия жүргіземін жаңа кісілердің суретінің жанында тұрып мен бұл кісілерге жаңағы өзімнің ұрпақтық ыыы парызым деймін де басым деймін деймін де егер үкіметіміз болмаса бұл кісілер тағайындамаса енді бұл күнге дейін ол кісінің өлеңдері жетер ме еді жетпес пе еді неғайбіл бір тек халықтың аузында жүргендер ғана келер еді ғой бізге жетер еді ал енді мынанша дүние бұл кезге жетпес еді музей ісі дегеніміз ол кәдімгідей ғылыми тұрғыдан да үлкен білімділікті қажет етеді мен соның ішінде қанша жәдігерлер бар экспонаттар бар қағаздардың өзін сақтау сіздер сонымен айналысасыздар ма өзі жаңа озық үлгідегі дүниелерді пайдаланасыздар ма жәдігерлерді сақтауда екі мың жиырма дейін біз мына талдықорғанда мұамеджан тынышбаев атындағы тарихи өлкетану музейі бар сол музейге қарайтынбыз ал енді былтырғы жылы кішкене өстік десек те болады мәдениет басқармасына қазір облыстың өзіне қарайтын, қарайтын мәдениет басқармасына қараймыз ал енді оған дейін біздің дүниелерімізді жәдігерлерімізді сол кісілер реставрацияға жаңа жөндеу жұмысына алатын келер жылдан бастап жаңағы өзіміз сұраныс бере бастаймыз мынандай дүние бізге керек деген сияқты мынандай затымызды жөндеу керек деген сияқты енді үш мың үш жүз бізде экспонат бар ол үш мың үш жүздің екі мыңға жуығы жанбатаның өзінің тірі кезіндегі дүниелер өзінің жаңаы киген киімдері қолданған заттары сыйлықтар деген сияқты картиналарға шейін түп нұсқалары бізде қазір музейімізде экспозицияда әлеулі тұр сыйлықтар сол са өзінің тірі кезінде келген Оның кейін ыыы соғыс жылдарындағы жазылған хаттар бес жүзге жуық хат бар атаға келген сонда енді оның біразына жауаптар да берілген екен енді соғыс кездерінде көбінше ғали орманова ағамыз болыпты ғой қасында сонда жаңағы хаттарды қарап отырсақ соның бұрыштама бар жауап қайтарылды ғали орманов деп жазылған енді көбінде көмек сұрайтындары бар деген сияқты солардың бәріне енді жөндеу жұмыстары жүріп жатыр жалпы осы ә, атамыздың құнды дүниелерін насихаттауда тағы қандай мүмкіндіктер бар мысалы енді сол талдықорғанда сонау өңірлен, батыстан маңғыстаудан атыраудан көп адам келе бермейді ғой былтырғы жылдың өзінде мысалы жүз жетпіс жылдығында атаның біз бес облысқа бардық жылжымалы көрмемізді алып сол ыы тынышбаев музейінің демеушілігімен бес облысқа бардық мәлі ағамыз кезінде жамбыл атамыздыңдан алып кеткен ғой сол музейі бар осындай мемориалды музейі бар ә, неде көкшетау қаласында сол жерге бардық үш күндей сол жерде болдық ыыы ә, біз жылжымалы көрмемен қызылорда облысында болдық ыыы жамбыл облысында yeah. түркістанға биыл бардық осы сәуір айында бардық одан кейін осы шілде біз атырау қаласына бардық атырауда жаңағы тарихи өлкетану музейінде енді бұл бір жағынан тәжірибе алмасу әрине иә yeah. тәжірибе алмасу бір жағынан жаңаы атамыздың шығармашылығын таныту қуантатыны осындай жылжымалы мұражайлардың болғаны ә, бұл біздің руханиятымызға қосып жатқан үлкен үлес себебі біз өзіміздің тарихымызды зерделемесек өткеніміз есімізде болмаса одан ақыл парасатымызды Ө, толықтырып Ө, жастар біліп танып жатпаса онда болашағымыз неғай деген дүние ғой. ғой енді мысалы атамыздың өзінің пайдаланған заттары болған шығар біреуге сыйға тартқан я болмаса біреу алып кеткен кезінде тәбәрік қылып алып кетеді ғой енді жүзге келген адам ғой кейін сол дүниелерді жинастыруға мүмкіндіктеріңіз болды ма кей кездері сатып алуға тура келеді жамбыл өзінің ыыы жанында тұрған үйі бар кішкента үйі бар от з алты мың тоғыз жүз отыз алты мен мың тоғыз жүз отыз сеізінші жылдңаралығында тұрған мың тоғыз жүз отыз сегізінші жылы жаңағы үкімет үйді салып бергенге шейін сол екі жыл сол үйде тұрған екен жамбыл ата кейіннен экспозицияны өзгертті жаңағы жатын бөлмесі атаның сол қалпында мебельдардың бәрі сол кездегі бірақ ыыы бір ерекшелігі қазір дөңгелек стол қойып қойды ол да отыз сегізінші жылғы дөңгелек стол бірақ бір ерекшелігі ол кезде стол болмаған жаңағы төрде төсегінің аяқ жағында екі үш шай көрпе қабат қабат тұратын ы содан екі жаңағы жастығ құс жастығы сол жерде және шапаны жататын ол шапаны бүйтіп кішкене түріліп жататын да домбырасы тұратын жастыққа және таяғы сонда енді маған сондай бір әсер қалдырғанда ата тұрып кетіп далаға шығып қазір кіретін сияқты әсері болатын бір керемет көрініс болатын енді мен әлде балалық шағымнан сондай не қалғандыкі ма үм бір сондай бір әсерде болатын қазір енді ондай дүние жоқ мына заманауи қазіргіге байланысты біраз өзгертіліп нетті бірақ енді дүние жиһаздың бәрі сол қалпында сол ол сіздің керемет балалық кездегі жүрегіңіздің атаңызға деген махаббатыңыз біріншіден екіншіден ол кісінің керемет алып тұлға екендігі соның барлығының әсер етуі ол ерекше ғой енді мәңгі бақи сіздің жадыңызда сақталып әрбірден кейін сізді тұлға ретінде қалыптастырып алға қарай итермелеп бір сол кісінің қасиетін білуге халыққа міні паш етіп отырғаныңыздың өзі бекер емес мына кез келген адам мұражайды басқара алатын болар бірақ мәселе оны жантаның мен түсіну ғана емес сол ә, адамның тағдырына тағдырлас болу оның мұңын шағып жақсылығын айту деген дүние ерекше ғой енді жүректегі дүние жүрекке жетеді ғой соның барлығы өте маңызды енді шын мәнінде өзің өзіңіз жақсы білесіз ғой біздің ақын жазушыларымыз өте көп ә, қайсысын айтсақ та бірақ ыыы ә, мынау абайтану ғылымы бар енді бүгінде бізде жамбыл тану ғылымы да ә, жетіліп келе жатыр қанша зерттеулер жүріп жатыр осы соңғы зерттеулер туралы айта аласыз ба мысалы ыыы жылғы ө, шығармалар жинағын қарасақ жаңаы жүз жылдығына шыққан және қазіргімен салыстырсақ өте көп өзгеріс көп ол кездерде тоғыз айтыс қана болатын қазір 16 алты айтысқа дейін жетті деңгейі бұның бәрі жамбылтанушылардың ізденісі деп ойлаймын ол көп көп рахмет былтырғы жылы ғылым академиясыныңиә ғылыми қызметкерлері келіп төте жазумен жазылған ғой бізде бізде енді ондай маман жоқ жаңағын оқитын сол кісілер бізбенен бірлесе отырып атаның біраз дүниелерін көріп соны жаңағы үш томдыққа шығарды шықпай қалған дүние жоқ шығар шықпай енді. шықпай қалған дүние жоқ десек те болады Жамбылтан ағаларымызға біздің алғысымыз шексіз жаңағыдай айтқан соғысының енді мұраларын өстіп мұрасын әлі де болса түгелдеп жүрсіз иә түгелдеп жүрсе ыы өйстіп шығарып жатса халыққа жеткізіп жатсаә одан артық енді шенке... ол сіздің ұрпақ ретінде ғана емес қазақ қызы ретінде үлкен бір миссияңыз сіздің өле разы болмай тірі байыз таппас дейді сондықтан ұна, атамыздың әруағын қадірлеп қастерлеп жатқан жайыңыз бар үлкен шаруа атқарып жатсыздар. әрине ыыы ә, бір кездері енді бір кезеңдер өтті ғой жамбыл атамызды көбіне әлгі ә, кеңестік дәуірдің бір ақыны ретінде көбірек ә, қабылданған жайы бар оны да біз айтуымыз керек mm -hmm. ол кезде себебі енді күн көріс мәселесі өз алдына mm -hmm. ал қылышынан қан тамып тұрған дәуірде ә, басшылықтың айтқанын істемеу ол да мүмкін емес ал екінші жағынан ол кісі ақылды адам болған болу керек себебі ертеңгі күні менің қазағыма еліме жеріме нұқсан келмесін деп соның барлығын үлкен бір дипломатиялық тұрғыдан зерделеген адам болар енді Ленинградсы, дети мои деген өлеңі бір қарасаңыз сол бір заманды дәуірді бір мақтап мадақтайтын ақын сияқты ал ар жағында қарасақ қанша дүние он жатыр оқшы, Оның барлығы енді ашылды ғой енді дәл сол кезеңде ол үйтіп ашылған жоқ кейіннен соның бәрі мсын қарап оқып басқаша көзқараста болады бізде мысалы естеліктер бар сонда осы ленинградтық өрендерімді ыыы үш күн жатыпты Жа, осы алматыдан келген жазушылар үш күн жатыпты атаға жазсын депік деп, біздің жағы совет үкіметінің бас қаласы жаңа ленин қаласы осындай жаудың қоршауында қалды жәке осыған арнап өзіңіздің бір өлеңіңізді шығарыңызшы деп сонда жамбау атамыз жа, күндемейді, түндемейді, артынан қалмайды жаңағы хатшылар бірге жүреді бірдеңке айтылама деп алған айтқан түртеді бірақ келмейді содан бір күні ертеңгісін жаңағы ыыы ә, жанында тайыр дейді үм, келіп жазыңдар енді балалар деп сонда енді жамбатамыз ә, атамыз ыыы хат да жаңағы көкірегі ояу болған ол кісінің жаңағы шежірешіл болған қаншама жаңағы өзіне дейін ақындардың ыы ә, жаңағы айтыстары болсын ол кісілердің өмір тарихы болсын бәрін айтыстарын өлеңдерін жатқа білген дейді ә, зерденің мықтылығы қандай ғажап иә yeah, сонан кейін енді сөзден сөз туады ғой ә, осылай ә, мысалы көріғұлы сұлтанның өзін 15 бес күн айтқан дейді сонда 15 бес күннен кейін бұл кісі бір сондай бір қалге жетеді екен де жаңағы сұлтанның әскері қолы көзінің алдынан өтіпватқан сияқты деп өзінің айтқан естеліктері бар онан кейін жаңағы манасты жырлаған дейді сонда ыыы бұл енді ол кісінің жаңа ғой көкірегінің ояу екендігін көзінің ы жаңағы сауаты болмаса да көзінің ашық екендігінің ж шежірешіл екендігінің жаңағы айғағы деп ойлаймын енді ленинградтық өрендерін сол жаңаға жаңағы айтып ол кісінің аузынан жазып алған ол кісі қанша танымаса да мысалы жаңағ хатшылар екі отырып жазады екен сонда кез келген жерден тоқтатады екен де ғали сен оқы тайыр сен оқы не жаздың деп енді ол кісілерқұа о қзіре жазып алатын запись ештеңке жоқ әре бәрі қолмен жазады ғой ә, сонда айтады екен ә, сен оқы деп сонда бір жерін енді әйтеуір келе салады ғой келтіре салады ғой үлгермегеннен кейін сол кезде ата қайталайды екен қайтадан жазыңдар деп соны енді мен айтамын енді бұл да бір алланың берген оәине де... үлкен бір сыйы иә бір кездері тіпті ө, осы ым, жамбыл атамыздың ақындығына күмән келтірген дейді, кезеңдер болған сол үшін тіпті орталық комитеттен леонид соболев жазушы келіп Yeah. соның барлығын анық қанығын білу үшін жіберілген екен yeah, сол кезде көзі жетіп ыыы ә, жиырмасыншы ғасырдың гомері деп айтсақ болады yeah. деген уақиға болған екен сол вақиға туралы айтып беріңіз, ол қай жылдар болды бұл 40-шы жылдары болған екен ыыы бұл да әбділдә тәжібаев естелігі бар сол естеліктен енді оққанымыз бар сонда бір күні жаңағы жоғар жақтан хабар келді дейді өстіп, леонид соболев келе жатыр қарсы деген сонымен алдында ғана москвада болып қайтқанбыз дейді бірақ ештеңке айтылған жоқ болатын дейді сонымен келіп ыы өстіп өстіп барып жаңағы сәлем беріп қайтайын деген сияқты солай деген сонымен мұхтар әуезов жаңағы әбідә тәжібаев леонид соболов үшеуі алға қарай жолға тартады жамбатамызға атамызға қарай келген кезде ол кісі жамбыл атам айтыпты не тағы да өлең сұрап келдіңдер ма деп сөйтсе жоқ өстіп бұйымтайымыз осы мынау сіздің әлгі кітаптарыңыздан шыққан гонорарыңыз деп мұхтар ағамыз жаңағы бір буда ақшасын ұсынды дейді оны ол кісі алып енді кәрі кісі ондайға не ғой жастығының астына салып қойған дейді содан ы жаңағы матасы бар шайы бар бұл енді мына леонид балаңыздың әкелген сәлем сауқаты деп оны берген екен дейді сөйтсе әбділді ағамызға қарап тұрып сен не әкелдің деп сөйтіпті мен сізге жаңағы өзінің анасының ыы сол әбілді атамыздың енді қалжыңдайды екен ғой сен мамаң шешеңді маған бересің ба деген сияқты сол кісінің сәлемін әкелдім одан артық сізге қандай ә, не керек сәлем сауқат керек десе жеткілікті деп айтады дейді сонымен бұл кісіні таныстырып м бірақ енді не мақсатпен келгенін әлі айтпаған екен ол кісі келіп жаңағы үш күндей қасында жатып көрғұлы сұлтанды тыңдап манастың жырларын айтыстарын тыңдап сонда жаңағы таң қалады дейді бұл кісінің басында миллион миллиондай жаңағы жыр шумақтары бар екен өлеңді біледі екен бұл кісі деп сонда мұхтар ағамыз тұрып миллионның ішінде бұл кісіді қаншама жаңағы ырғақ бар қаншама ө, не бар мақам деп, бар иә мақам бар оның бәрін қосса бұның өзінің ұлы ақындығын қосса не болар еді десе сол кезде леонид соболев атып тұрып жаңағы ұлы импровизатор деп атаса болады деп айтқан екен жаңағы гомер деп тұрғаныңыз сол иә содан ыыы бұл кісі енді кетеді кетуге таяйды жаңағы сонда енді айт деп нетіп жаңағы сақалынан сүйген екен дейді мен сізбен өстіп кездескеніме жағы жаңағы Бақытым. бақыттымын бақыттымын деп өзім сезінемін сізге кездескеніме сізбен сіздің үш күнде бәріне қанықты мен сіздің көзім жетті деген сияқты қылып айтқанда егерде мен қазақ болсам сіздің қасыңызда болар едім сіздің аузыңыздан шыққан әрбір сөзді жаза берер жаза берер деген екен соын кейіннен жаңағы әбділді ағамыз айтады алматыға келдік дейді алматыға келдік сол кезде айтты дейді өстіп, жоғары жақта арыз түсті арызда өстіп жамбыл деген ақын жоқ ол өтірікшілердің қолдан жасағаны деген сияқты бірақ ешқандай жауап қатпады дейді бірақ онысынан да белгілі болып тұр ол риза болып көзінің дәлелдеп тұрған сияқты болды қазақта айтыс өнерінің енді орны бөлек қой ол кісі талай адаммен айтысқан екен mm -hmm. біз енді ол кісіні көпшілік бұрын егерде ақын ретінде ғана таныса айтыскер ақын ретінде кәдімгідей yeah. суырып салмалылығы ерекше екендігін атап өтсек болады соның ішінде құлмамбет досмағамбет сарыбас бақтыбай mm -hmm. бөлтірік шашубайлармен оның үстіне жаңағы ыыы ә, жалғыз ә, майра сара ғана емес сара ай күміс кәмшат сынды қазақтың қыз келіншектерімен айтысқан екен біраз адаммен айтысқан біраз адаммен дидарласқан ғой м бірақ енді айтады ол кісі ешқандай ақыннан жеңіліп көрмеппін деп кейіннен енді жаңа ауылдастары да сұрағанда ғой жәке сіз осы біреуден жеңіліп көрдіңіз бе осы уақытқа шейін деп сонда айтыпты мен ешкімнен де жеңіліп көрген жоқпын мен тек қана мына мұра, қырғызда мұратәлі деген күйші бар содан ғана жеңіліп қалдым депті сонда күй тартудан ба иә yeah, күй тартудан ол жиырма күй тартқан кезде мен он тоғыз ақ күй тартып қалдым деген екен бұның бәрі жаңа айтыпватрсыз ол кісі жыршы жырау ақын айтыскер ақын және де күйші болған сол өзі мойындаған екен мен тек қана мұратәліден ғана жеңілдім деп өзіңіз жақсы білесіз осыдан біраз жыл бұрын мұхамеджан тазабеков жамбыл атамыздың жас кезін ойнап бір иә yeah, сомдап еді тамаша фильм шықты ә... дегенмен биыл бігіл жамбыл атамыз туралы жаңадан көркем фильм үм. үлкен шығарма түсірілгелі жатыр енді үм, өткен фильмді не жетіспей қалды деп ойлайсыз өзіңіз бұл жаңа айтып отырғаныңыз бір мың тоғыз тоқсан жылы жамбыл атамыздың жүз жылдығына шыққан yeah. жамбылдың жастық шағы дейді 26 жыл өтті әрине жетіспеушіліктер көп бірақ енді жыл өткен сайын ашылу үстіне ашыла береді деп ойлаймын ол біз білмейтін қырлары сырлары бізде де енді кино өнері жылдан жылға жетіліп келе жатыр ғой ен оны да айта кетуіміз керек қандай үлкен бір бақыт деймін да бір адамның артында қанша ұрпақ өсіп өніп тарап жатқандығы енді тек ұрпақтың көбірек болғаны дұрыс қой шындығын айтқанда ол кісінің жеке өмірі туралы білгім келеді ыыы ә, немерелері шөберелері олардың бойларында бір ақындық өнер қондым екен он баласы болған сегіз жыл екі қызы үш апамыз болған екен Өсін өзінен жаңағы жолын қуған қожаш деген баласы болыпты бірінші момын апамыздан туылған бірақ ол кісі де мың тоғыз жылы кезінде қайтыс болып кеткен ал енді оның кейін бір дарыған мына алғадай атамыз майданда қаза тапты ғой ол майданда қаза тапты сол алғадайдан жалғыз қуаныш деген бала қалған ол қуаныш да ол кісі екі қайтыс болып кетті алпыс жасқа қараған шағында сол кісі енді мен бала кезінде бәріміз бір үйде тұрдық жаңағы ыы музейдің жанындағы үйде тұрдық бағана кішкене үй төрт бөлмелі үйде ол үй қазір бар ма сақталды ма қазір бар сақтасақталғаны қандай жақсы бол қоры қазір жаңа архивіміз соның ішінде сонда ол кісі енді үйленбеген кезі ыы алғада айтамыз енді болсыда ол кісі майданда қаза тауып кетті сол сонда бір шифонер тұратын жаңа баламыз ғой жаңағы шифонерді барып ана кісінің өзінің киімдері ғана тұратын ғой енді ол кісі өзі бір бөлмеде тұрады сонда жаңағы ол кісі шығып кеткен кезде біз ана шифонерін қараймыз енді жолатпайды ғой біз ол кісі бар кезде жолатпайды оған сөйтсе ол кісінің жаңағы өлең шығарады екен бұл кісі бірақ ешкімге көрсетпеген ол өлеңді тек қана кейіннен біреусі нееткен кезде алып тұра жыртып жыртып тастапты өзі мінезі тұйық сондай кісі болатын да сол бір өлеңі де жарық көрмеді енді ол кісіге сол алғадай атамыздың баласына дарыған екен ал енді әу қазақ жоқ қой бәрі де домбыра тартып жаңаы бір ауыз сөзді бір ауыз ғым. бір шумақ өлеңді бірақ кәдімгідей атамыздай суырып салмалығы жаңағында қараған жерде шығарып кете беретін ондай қасет ондай қасиет жоқ күйшілігі дарыған күйшілігі дарыған енді Шөпшегінде... осы орайда дегенмен өзіңіз жақсы түсінесіз қазір енді талай мықты қазақтар бар ғой енді талай мықты қазақ ақын жазушылардың ұрпақтары қазақ тілін білмейтін тілі шорқақ ә, шетелде оқып келіп жатқандары қаншама дегенмен ол ә, қазақшылап қазақшалап айтқанда сүйекке таңба ғой енді әрине ә, тәрбие ұлттық болу керек ал білім заманауи әлемдік болғаны дұрыс енді өздеріңіздің араларыңызда ұрпақтарыңыз бүгінгі күні енді шөбере шөпшектері де бар болар бәрі қазақ тілін жетік меңгерген қазақтың салт дәстүрінен хабары бар ма қазақша барлығы да қазақ мектебін бітірген мектебінде оқидыенді ең ең кішісі қазақша балабақшаның өзіне қазақша қазақ бөліе сіздер өздеріңіз осы жағын жіті қадағалайсыздар ма әрине әиеорысшаны былай да былай үйреніп алады ғой біздің көрермендеріміз де да, сөз бағдарламасында атамыздың бала кездегі мінез құлқын білгісі келеді ата анасы қандай адамдар болған кімнен дарыған екен ол кісіге бұл кісіге ә, ақындық өзінің анасынан дарыған екен түбі олдан бекер айтпайды апамыздан... ау баланың жақсысы нағашыдан үйдің жақсысы ағасынан Анасы, анасынан анасынан дарыған екен ол кісінің ағасы қанадан деген атамыз қобызшы болған екен ал ұлдан апамыз өзі ақындыққа бейім бейім жаны жақын жақсы көреді екен ақындықты сол анасынан дарыған ол кісіге ал енді мінезі кішкене шатақтау болған екен болғанда, еркелеу ғой енді еркелеу ыыы ә, бірақ көпшіл өте мінез жайдары жаңағы өзінде жоқ болса да қолындағы бар дүниені жағы, бере салады береді екен жаңағы мұқтаж жандарға мысалы бір мың жылы жамбыл атамыз осы алматыда мына жетісу ақындарының өтеді екен өткен екен сол слетқа қатысқан жамбыл да сонда бірінші жүлделі орынды алып қайтқан екен сонда жағы, өзінің де балаларының бәрі енді ауыздарын ашып отыр ғой бірақ енді жол жөнекей жаңағы мұқтаж жандарға таратып кеткен екен дейді енді сіз өзіңіз немересіз өзіңіз атамызды көруге мүмкіндігіңіз болды ма жоқ па көре алмадыңыз иә ол кісі өмірден озғаннан кейін он жылдан кейін не келіппін бірақ Үм. бүгінгі күні мына бүкіл ө, архивтағы қорда жатқан фильмдердің топтамасы бәрі әсіресе мынау деректі фильмдер бәрі қолдарыңызда бар ғой оның барлығы енді бізде өкінішке орай бірекақ бір фильм бар бізде ө, ол енді оны мен де ойлаймын осы киностудияға барып оны қаражат шығар қаражат па деп ойлаймын қаражат шеше деп ойлаймын тегіннен тегін, тегін бере салмайтын дүние шығар деп ойлаймын кәдімгі ұлттық бізде мұрағат бар ғой онда да фильмдер сақталыну керек содан кейін ыыы ә, осы орайда әлі де атқарылатын жұмыс бар болар кәдімгі мәскеудегі ыыы ә, ұлттық мұрағатқа хабарласып соның бір данасын жасап беріңіздер деп, осы де сіздерде не бар деп мен оны айтып атқаным не үшін себебі жамбыл атамыз бізге керек біздің ұрпағымыз үшін керек себебі әлгі жамбыл атамызды құр қулықта шыққан ақын жаңағындай ә, орталық комитеттің ыыы басшылықтың айтуымен өлең жазған адам ретінде ғана емес оның үлкен тұлғалығы оның бейнесі оның кеңпейілділігі қазақы болмысы сонымен қатар жаңағы тарихты да өнерді де бәрін бірге меңгерген мінез құлқы өте бір шапшаң адам болған ғой шапшаң адам болмаса әйтпесе ондай ондай десте десте шығатындай өлеңдер қайдан болады мына ойлау қабілетінің мықтылығы ғой енді өзіңіз немересі болғандықтан үлкен жауапкершілікті сезінетін боларсыз әрине мың тоғыз жүз сексен бірінші жылы мына өзіміздің қазақ университетінің әл фараби атындағы ол кезде сергей миро киров атындағы болды Құхы соның その тіл әдебиет факультетін бітіріп келгенмін содан бері қарата сол музейде жұмыс істеймін нд mm. келген кезде экскурсовод болдым одан ғылыми қызметкер одан басқа қорсақтаушы сақтаушынан кейін осы төрт жыл болды сол музейді басқарып ватқаныма мынау қазақта мақал бекер айтылмаған ғой жақсы әкенің аты балаға қырық жыл азық Қаза. деген мынау аң мінекей қандай тамаша ға, бұл сіздің өмірдегі үлкен бір мән мағынасы бар үлкен ісіңіз ғой енді жамбыл атамыз біздің қазағымыздың мақтанышы бетке ұстар тұлғалары оның барлығын әлі де болса насихаттау керек бәлкім мынау мектептерге барып бүгінгі күні жаңа қазақстанда да біз ұмытылып қалған тұлғаларымызды әлі де болса мұражай өзі бір жағында қоған бір жағында болмай мына бүгінгі міна сара де соның бір үлкен бір алтын көпірі сияқты болсын деп есептеймін енді жамбыл атамыздың көбісі айтып ватады ғой жасын берсін деп енді жүз жастан асқан кісілер көп қой бірақ сол кісінің жасын да берсін ол кісінің бағын да берсін әумин әумин айтатыны жоқ енді өзі жамбыл атамыздың кезінде бір шапанына да балаларды талай орап ест, алған дегенді ес иә айтатыны жоқ айтатыны mm -hmm. жоқ сол ырымның бәрі кей кездері бекер емес өзі орындалып қалады <laughs> <laughs> жақсы рахмет mm -hmm. mm -hmm. салтанат апай сіз сондай біздің енді бетке ұстар атамыздың ұрпағысыз енді қанша суырып салмалық ыыы қасиет сіздерге дарымағанмен дегенмен біраз өлеңдерін жатқа білесіз ғой енді сізді қалай жамбыл атамыздың өлеңін оқытпай біз иә жібере алмаймыз сондықтан кәде деп айтайықшы енді ыыы ә, жамбыл атамызды бағананан бері ғой ол мына қайтар қайтқаныша өлең шығарған ә, мысалы жеңіс күнін ол көзімен көрген ғой айттым ғой мың тоғыз жүз қырық бесінші жылы жеңіс күнін көрген бірақ жеңіске арнап та өлең шығарыпты бірақ оны сол кезде соғыс жылдарында ғали орманов болған ғой қасында ол кісі ары нетіп бері нетіп жаңағы жазып алмаған екен ол енді ол өлең қалған мен өзім жаныма жақында бұл енді қазіргі мына ұрпақтарына өсиет сияқты да бір екі шумақ өлеңі бар соны оқып берейін сөндің бе жарқыраған шамшырағым қалдың ба тас бітеліп қос құлағым жатсам да төсек тартып дәрменім жоқ сеп болып сөйлетесің жалғыз жағым қалыппын ие болмай өзім өзім әлдәрмен күш қайратты өтті кезім балалар өлгенімше болысыңдар сендерге сол қайтар айтар соңғы сөзім деген соңғы сөз деген өлеңі шынында да өсиет қасымда болдыңдар yeah. мен дәрмен жоқ амал жоқ тәтті өмірден кетіп бара жатырмын озып бара жатырмын артымда демеу болып қалыңдар деген үлкен yeah. аманат қой аманат сол бүгінгі осы болашақ ұрпақтарға да өзінің берген айтқан аманаты сияқты шырағымды өшірмеңдер өстіп ыыы ә... дұрыс көркейте беріңдер көрсете беріңдер жаңғырта беріңдер деген Дұрыс, сияқты сондай аманат сияқты енді ө, сіздер өздеріңіз өз ұрпақтарыңызды дәл осы үрдісте атамыздың ақындық өнерін жетік і меңгерген білген ертең жамбыл танушыларды сіздердің араларыңыздан да шығу керек қой иә жақсы рахмет құрметті көрермен ұлы ақын музейі құндылықтар мен жәдігерлерді көздің қарашығындай сақтап жамбыл атамыздың мұрасын ғылыми айналымға енгізіп насихаттап келеді жамбыл жырлары болашаққа мұра ұрпаққа аманат бүгінгі сырлы сұхбатымыздың қонағы салтанат тезекбайқызы жамбыл атамыздың немересі қадірлі көрермен біздің хабарымыз осымен аяқталды келесі кездескенше аман сау болыңыздар